Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы әдістер мен жабдықтар. Бұл бағдарламалы өңдеудің құрал жабдықтар пәні. Визуалды модельдеу деп, нақты дүниенің объектілері мен идеяларын модель көмегімен бейнелеуді айтады. Модельдеу қажетті ресурстары нақты бағасын, құрылатын жүйенің тиімді қызмет етуін қамтамасыз етеді. Модель күрделі мәселені немесе құрылымның мәнін әртүрлі детальдарды ескермей сипаттауға мүмкіндік беретін абстракция. Абстракциялық ұғым. Абстракциялық күрделі мәселелерді түсінуге мүмкіндік беретін адамдардың бір қасиеті. Инженерлер, қолөнершілер өнімді немесе өз идеясын жүзеге асырмас бұрын модельдер құрып тексереді. Сондықтан бағдарламалық қамтамасыз етуді құрған соң негізделеді. Күрделі жүйені құру үшін оны бірнеше абстрактылы бейнелерге бөліп арнайы белгілер, нотациялар көмегімен модельдер құру қажет. Сосын модельдер жүйенің барлық талаптарын қанағаттандырғына көз жеткеннен кейін біртіндеп детальдар қосып модельдерді жүзеге асыруға болады. Жоба сәтті болу үшін үш негізгі құраушы бөлік қажет. Нотация, процесс және құрал. Нотация процестер арасында байланыстырушы буын. Оның негізгі үш қызмет көрсететін міндеттері бар. Біріншісі өзара яғни УМЛ. Талдаудан жобалауға көшкенде кеңейтілген толық нотацияны ұсынып, сондықтан нотацияның белгілі бір элементтері, мысалы кластар, байланыстар, агрегаттар талдау сатысында қолданылады, ал басқа элементтері жобалау деңгейінде енгізіледі, яғни жүзеге асыру барысында оның қасиеттері қарастырылады. Жұмысты орындау құралдары мен технологиялары құрылған жобаны іске асыру үшін төмендегідей BPVM, MS Visio, MSNet технологияларын қолдануға болады. Ақпараттық жүйені құрудың бастапқы сатыларында автоматтандыру жүргізілетін мекеме мекеменің қалай автоматтандыруын жүзеге асыруы сендер өздеріңіз білесіздер. Жалпы түсініктерін қалыптасқан деп ойлаймын. Қызметкерлердің ешқайсысы айқын түрде мекеменің қалай жұмыс жасайтын білмейді, сондықтан олар әртүрлі қызметтер атқарады. Сондықтан мекеме жұмысын сипаттау үшін модель құру керек. BPVM функционалды модель құруға арналған алдымен мекеменің қалай бар солай деп аталатын моделін құрылады алдымен ойша, өздерінің түсініктерін бойынша. Сондықтан функционалдық модельдің талдауы мекеме жұмысындағы кемшіліктер және құрылатын жаңа бизнес процестердің артықшылығы неде болатындығы анықталады осы модельді құру барысында. Сондықтан AS моделінде табылатын кемшіліктер жаңа бизнес процестер моделін төбе қалай болу керек моделін құру кезінде жойылады. Бизнес процестерді модельдеудің ыңғайлы тілі IDEF0 болып табылады. Ол 20 жылдан астам осы қолданыста. Бұның бұрынғы атауы SAT, структура, анализ and дизайн техника деген. Осы айтып отырған модель алдын ала қойылған сұрақтарға жауап беретін жүйені сипаттауға негізделген. IDEF
модельдеу субъектісін мақсаттарын анықтау қажет. Субъекті ретінде жүйеге кіретін компоненттер мен жүйеге тыс әсер ететін компоненттер кіргізіледі. Субъектіні анықтауға модельдеу мақсаты, яғни тұрғатын модель қандай сұраққа жауап беру керектігі әсер етіледі. Осы модель көмегімен немесе осы әдістеме арқасында негізінде бизнес процестерді сипаттайтын графиктік тіл қажет етіледі. Сол кезде нотациядағы модель иерархиялық түрде реттелген және өзара байланысқан диаграммалар жиынтығын бейнелейді. Бұл енді құрылымдық жағынан контекстік диаграмма деп аталады. Ол жүйенің жалпы сипаттамасын бейнелейді. Жүйенің толық сипаттамасынан кейін оны үлкен фрагменттерге бөлу жүзеге асырылады. Бұл процесс функционалды декомпозиция. Ал әрбір фрагментті сипаттайтын диаграммалар декомпозиция диаграммалары деп аталады. Әрбір алынған фрагмент одан да кіші ұсақ фрагменттерге бөлінеді. Бұл процесс нақты сипаттау алынғанша дейін жүзеге асырылады. Әрбір декомпозиция сеансынан кейін экспертиза жүргізіледі. Пәндік облысының эксперттері нақты бизнес процестерге сәйкестігі тексеріледі. Табылған сәйкестіктер жойылғаннан кейін уақытқа дейін декомпозиция сеансы жүргізіледі. Келесі data flow диаграмма мәліметтер ағының схемасы деген мағынаны білдіреді. Ол оның көмегімен құжат айналымымен ақпараттың өңделуі сипатталады. Сосын өзара байланысқан жұмыстардың модельдік жүйесі бейнеленеді. Осы мәліметтер ағының схемасы мына суретте көрсетілген құрылымдық схемасы. Сондықтан IDEF 3 ақпаратты ағындар арасындағы логикалық байланыс сипаттау үшін қолданылатын модель. Бұл модельді де диаграмма моделі деп атайды. Оны арнайы талдау және қолданушы мен анықталатын қасиеттер. Енді бағалық талдау алғашқысына. Ол бағалық талдау дегеніміз не? Ол халықаралық және мемлекеттік ұйымдар қолданылатын кең тараған әдістеме болып табылады. ABC. Ол шығындарды есепке алу туралы келісім түрінде бейнеленеді. Ондай мәліметтер негізінде процестің жалпы бағасы анықталады. ВПБ-де барлық талдауды өткізген кезде уақыт пен бірліктері беріледі. Сосын шығындар орталығы сипатталады. Онда әрбір жұмыс үшін оның ұзақтығы, жалпы процестің аумағында қайталану жиілігі және әрбір шығындар орталығының қосындысы көрсетіледі. Енді дәріс соңында әдеттегідей бақылау сұрақтары ұсынылады. Осы бақылау сұрақтарға сіздер осы дәрісті басшылыққа ала отырып жауап береді деп ойлаймын. Назарларыңызға рахмет.